Сәлем, достар! Менің есімім Айбек. Бүгіннен бастап мен сіздермен Фейсбуктың жарнама кабинеті туралы ақпараттармен бөлісетін боламын, яғни өзімнің білгендерімді сіздерге видео арқылы жеткізетін боламын. Сонымен, неге Фейсбук? Біріншіден, Фейсбук әлемдегі ең танымал әлеуметтік желі. Және де Фейсбуктың ешбір әлеуметтік желіге тән емес, тек қана өзіне ғана тән ерекше жарнамалық құралдары бар. Сол құралдарды сіздерге көрсету арқылы өзімнің білгеніммен бөліскім келеді. Ол құралдар сіздерге не үшін қажет болуы мүмкін? Біріншіден, егер сіз жалпы интернет-маркетинг жайлы, әсіресе оның ішінде Facebook пен Инстаграмдағы жарнамаға қызығатын болсаңыз, онда осы видео сізге арналған. Одан басқа, егер де сіздің шағын немесе орта бизнесіңіз болатын болса және сіз қандай да бір тауарды немесе қызмет түрін көрсететін болсаңыз, сол тауарыңызды немесе қызметіңізді Facebook пен Инстаграмда жарнамалау жолдарын және оның тиімді әрі оңтайлы жолдарын сіздерге көрсетіп, бөлісетін боламын. Сонымен, алдағы уақытта менің видеолар серияларымды күтіңіздер. Осы каналыма жазылыңыздар, блогым бар, осы видеоның астында барлық ақпараттар берілген. Белсенді болыңыздар, пікір қалдырыңыздар, сіздерден белсенділік күтемін.